Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар! Қазақстан Республикасының неке, ерлі-зайыптылық және отбасы туралы кодексінің 196-бабына сәйкес тауып алынған тастанды, бас тартылған, баланы туу ішкі істер органдарының қорғаншылық немесе қамқоршылық жөніндегі функцияларды жүзеге асыратын органының, білім беру ұйымдары әкімшілігінің немесе бала орналастырылған медициналық ұйымның өтініші бойынша тауып алынған, бас тартылған немесе қалдырылған күннен бастап 7 тәуліктен кешіктірілмей тіркелуге тиіс. Бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңның екінші бабының төртінші тармағына сәйкес қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылықтар жасау мақсатында бұқаралық ақпарат құралдарын пайдалануға тыйым салынады. Осыған байланысты Алатау ауданының прокуроры сотқа сайтты заңсыз деп тану және оның Қазақстан аумағындағы қызметін тоқтату туралы өтінішпен жүгінді. Сот қадағалау органының өтінішін қанағаттандырды. Материалдар Қазақстан Республикасы Құқық кодексінің 128-бабында көзделген қылмысты жасау, яғни адам саудасы мәніне тексеру жүргізу үшін құқық қорғау органдарына жіберілді. Аталған қылмыстық құқық бұзушылық үшін мүлкі тәркіленіп, 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза